айының 27-сіне 28-сіне қараған түні ай тұтылды. Бірнеше ғасырды артқа тастап, орналатын құбылысты қала тұрғындары мен оқушылар сарайының мамандары назарда ұстады. Табиғаттың таңғажайып тылсым құбылысын бұл жолы оқушылар сарайындағы астрономия саласының әуесқойлары, мұғалімдері, Антарес астрономиялық клубының тәрбиеленушілері мен ата-аналары тамашалаған. Мамандардың сөзінше айдың тұтылуы мен Марстың айға жақында ұзақтығы 1 сағат 43 минутке созылды. Бұл 21-ші ғасырдың ең айтулы жаңалығы десек болады. 1000 жылда бір рет қайталанатын ерекше көрініс облыс орталығындағы оқушылар сарайы мамандарының назарын өзіне аударды. Бұл жердегі астрономиялық обсерваторияның көмегімен айдың тұтылуын шалауға болады. Маусымның 27-сінен 28-ші маусым күндері біз осы оқушылар сарайының обсерваториясы мүмкіндігімен бір ғасырды бір лет болатын айдың тұтылуын тамашаладық. Осы таңғажайып құбылысқа оқушылар сарайының Антарес астроклубының тәрбиеленушілері, олардың ата-аналары және астрономияның әуесқойлары және ұстаздар келіп тамашалады. Түнгі сағат 11:30 болса да ешкімде ұйқы болмай, сол күні біз сағат 2:30-ға дейін айдың керемет тұтылуын тамашаладық. Қызыл планета жерге 15 жыл ішінде 58 миллион шақырымға жақындады. Сондықтан оларды бір мезгілде бақылау мүмкіндігі туып отыр. Тағы да осындай сәйкестік 2680 жылы 5 шілдеде болады деген болжам бар. Зұлқарна Ермұратұлы, Анатолий Класин, Ертіс ақпарат.